алдыңғы видеода көрсетіп жасатылған мынадай әдемі ерекше құрақтың басқаша бір түрін көрсететін боламын. Менімен бірге болыңыздар, ал кеттік. Достар, дәл осы жасалған құрақтың сілтемесін жоғарыда тастап кететін боламын. Кіріп, қарап, комментарий жазып, лайк басып, тіркеле кетіңіз. Ол маған мотивация болсын, мен сіздерді күтемін. Бізге керекті заттар әртүрлі өлшемді екі түрлі матви билур, шыт мата, қайшы, сызығыш, қалам және тігін машинасы керек болады. Оң жақта тұрған әртүрлі өлшемді билурымызды ортасынан қиғаш кесіп алғанда үш бұрыштар шығады. Ең алдымен 3,5 см билурларымызды бір-біріне қосып тігіп аламыз. Екеуін шахмат тәріздес біріктіріп тігеміз. Дәл ортасын шығару үшін ортасын инемен қадап алсаңыздар болады. Шыт матамыздың дәл ортасын анықтау үшін ұзындығынан және биіктігінен өлшеп ортасын анықтап аламыз. Екеуін қосқан кезде дәл ортасы шығады. Шыт матамыздың үстіне шахмат тәріздес матамызды қойып, көлденең сызығымен шыт матадағы көлденең сызықтың сәйкес келуін қадағалаймыз. Тігінен сызықтың, шыт матадағы тігінен сызылған сызықтың сәйкес келуін қадағалап береміз. Билурымыздың жоғарғы жағы жасыл болғандықтан, ең бірінші жасыл матаны жоғарғы жағынан тігеміз. Одан кейін ақты тігеміз. Одан кейін жасылды тігеміз. Одан кейін ақты тігеміз. Дәл осылай реттілікпен барлық тұрған билурларды рет-ретімен тігіп шығамыз. Бір матаны екінші матаның үстіне тігер алдында астыңғы матаны тартыңқырап отырып тігеміз. Соңғы ақ үшбұрышымызды тігіп болғаннан кейін міндетті түрде жиек-жиегін бекітіп тігіп шығыңыздар. Осындай үшбұрыштардан осындай әдемі құрақтың түрін шығардым. Егер де сіздерге менің жасап жатқан жұмысым ұнап жатқан болса, лайк басып, комментарий жазып, арнама тіркеле кетіңіз. Ол маған шабыт сыйлайды. Менімен бірге болғандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Сау болыңыздар.